Қоршасай менікіне. Е, төсекті қорша, жындысың ба? Ей, бет тағы ұтылып қалдық қой. Йо, Бедварстан ұтыла бердім ғой. Командаға болмайтын адамдар түсіп қалып жатыр, ей. Оны таза ауада жүре бердім ғой. Түнде де бір ұйқым келмеді, ұйықтайын десем. Кітаптар, ертең сабақ уже. Бүгін бірінші күннен сабақ қалдым ғой, үшінші тоқсан, е. Еш нәрсе қылмайды. Біраз далаға шығып ауа ұшып қайтайыншы мен. Демалып қайтуым керек еді. Асханаға барып. Е, жителден ақ кіріп кете береді менің комнатама. Ей, ютуб хаусқа, е. Гүл бар, гүлдерді алып кетіп қалған ба, не істеген? Жуынып қайтайыншы мен. Болмай кетті ғой жуынбасам. Бір серік болайын, сосын далаға шығып рахат болып қаласың. Уа, рахат. Міне суға түсіп алайық, былай болды. Шығамыз да енді қолымыз тағы да жуынып болды, давай кеттік. Дайын, полный бак. Жауып кетейік. Далаға шықпағалы біраз уақыт болды ғой. Жителдер қаяқта, е? Мен үйіме кіріп кетіп жүрмін олар тағы да. Кузницаның есігін құлыптап кеткен, по идее. Мэр үйіне жатқан шығар, ол жатпайды ғой мэр. Әр жаққа қыдырып кетіп қалады. Грядкалерді алмаппын ғой мен. Грядкалерді алмасам өсіп кетті мына грядкалер, өсіп болмай. Төбеге шығып қайтайын мен. Мына жақта ешкім тұрмайды екен да, рыцарьлардан, иә? Зор болып тұр ауыл. Хей, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Дарын Кезет. Видеомызға қош келдіңдер. Қалайсыңдар, е? Кузницаның, ойбу, кузница, рыцарьлардың үйіне шығып төбелеп тұрмыз, ауа жұтып, табиғат тамашалап дегендей. Ё. Кузницаның ішіне кіремін де, бір жинастырып аламын, уборка. Сосын химчисткаға беріп жіберемін, бір тазалап алады ол жерлерді. Видеомыз кеттік. Түскен пәске, е. Тағы есікті жабайық енді. Жителдер үнемі жоқ болады ауылда бар ғой. Дала жылы бүгін. Ай деше. Ол алмазный киркам. Мотыга болғанда бар ғой. Грядкалерді алып тастайтын едік. Бірақ бүгін бізде мотыга жоқ. Біраз отырып демаламын ғой мен. Мына жерде, да? Маған что-то ұнамай кетті мына кузница ше, мына төсекті мына жаққа, мына алып тастау керек еді мына сандықты. Бірнеше жыл болды ғой. Қазір алайын ба, алмайын ба, көрейікші. Шемішті нан алып алайық та бұзайық енді жайлап. Мен сандықты алғалы емес екен, химчисткаға бірнеше сандықты беріп жіберемін. Ё-моё, мынау қандай жер мынау, ей? Бұл қандай блок, золотой блок қой мынау, ей? Менің үйімде золотой блок жоқ еді ғой. Ема, қазір сындырып көрейік. Е, мынаның астына кететін бір жол бар ғой, ей. Мынаны да сындырайық та. Астына кететін бір жол бар ғой. Түсеміз ба, не істейміз енді бұл жерге? Біреу шықса киркамен ұрып салатамыз. Е, мына жерде біреу тұрып жатыр ғой, е. Мына жерде біреу тұрады ғой, е, мына. Жай бара берейік, е. Жай бара бер. Өйстіп бара берейік, е, достар. Мына жаққа барсам ба, бармасам ба екен, е? Ё-моё, мына жерде біреу тұрып жатыр менің кузницаның астында. Бәсе, не үшін ана болып кетті десем, шулап болып кетті десем. Давай кеттік, көрейік мына жерлерді. Енді ашып көрейік, не бар сандықтарда? Ашылмаған, ешнәрсе жоқ қой. Мынада не бар? Сандығында ешнәрсе жоқ, бүкіл блоктар сатып. Суреттер толтырып ауыл тонап жүр ма осында? Е, мына жерде бір кітап тұр ғой, не жазған ішіне? Мен бұл жерге 2024 жылдың қазан айында келдім. Келген себебім бұл кузница үйінде кім тұрып жатса, оны дуалап өлтіру дей ма? Е, сонда дуалайды өлтірдім. Ведьма бола ма? Ведьма? Төсектен қарап, ой, сасып жатыр ғой мына жерде. Бір түрлі жаман естер шығады. Болды ма осынша жер ма? Печканың ішіне ешнәрсе жасап қойған жоқ па? Мыналарға не салған? Ойбой, бұл жерді өлтіріп жібермесін бізде. Ана жақтарды қазып бірінші тексерейікші, не бар екен. Ешнәрсе жоқ мына жерлерде. Мына жерде ше бар ма? Азантай алайын да мен өзім сындырып, ә. Давай, давай, қане, қане, қане. Тағы да ана біреуін алып қояйын. Ой, мынау. Болды, давай, кеттік. Енді мына жақтарды зерттік. Енді қандай есік мынау, е? Қандай есік мынау, е? Йо. Бүйтіп кім қандай логикамен жасап қойған мынаны былай? Ашасың, жабасың, ешқандай несі жоқ қой мынаның. Жақсы, енді бір адам тұр деймін, е. Жай кірейінші. Дауыстар шығып жатыр ғой. Ё-моё, мынау бізге қарап тұр ғой, е. Кім анау? Е, ана бір жедел тұр, достар. Е, ё-моё. Ауылда біреу тұрып жатыр ма мына жерде? Көрдіңдер ма, е? Міне біреу тұр ғой. Киркамен бап бар өлтіріп тастаймын ба мен оны? Е, ана бір жедел тұр. Ол қарамай тұрған кезде тексеріп алайық. Е, ой, не сасып жатыр төсекте әлі. Жуынбай ма, не істейді мынау, е? Гүлдер қойыпты. Тоқта, тоқта, ана жителдікі барып ұстап алайық қазір. Е, қолын көтер, житель, е. Ау, түсіп кетпей. Е, қолын көтер, житель, е, қашпа, қашпа. Опа, ұсталдың ба? Е, сен мұнда немене, өлтіріп дуа ойнап жатсың ба? Е, сен бұнда не қылып жүрсің, е? Е, мен өзім білемін қай жақта жүрсем де, е. Қолында суық қару бар, түсіндің ба? Е, сен бүкіл блоктарды алып жүрсің ба? Ютуб хаусқа әлі заттар қоймағаным жақсы болып тұр толық. Компьютерлерімді алып кетейін деп тұрыпсың ғой сен, ә? Е, бұлар менікі емес. Басқа кімдікі? Сен бізді дуалап өлтірейін деп жатсың ғой. Өтірік соқпа. Қалай жаңағы? Сен біреу жазып кеткенсің ғой ана жерге, е, кітаппен, е. Кітаптың ішіне бірдеңе жазып кеткенсің ғой сен, ау. А, житель. Е, қазір мен сені дуалай жіберемін. Одан да бар, кет, бөлмеңе. Е, бұл кузница менің үйім ғой, астымен полный. Бір ұрсам өлесің мынамен, білесің ба? Е, давай, кет деймін. Жақсылықпен айтқанда кетсей. Не, мына не іліп алғансың мына жерде? Балығыңды іліп алғансың ба? Керек емес сенің балығың. Давай, кет, кет. Е, Дарын, кет деп мен саған, е. Бұл менің үйім деп жатсың. Ка, бір түсе ма жағына, не? Мә, мә, мә. Ка, жағына бір ұр. Е, мә, көзіңе бір ұрдым. Кетті болды. Болмаса бұл қызды дуалап тастайын деп жатыр ғой. Ё-моё. Бұлар ұрып тастамасаң, респаун болып неден кетіп қалады. Мен бұл жақта ешқайсысын алмай ақ қояйын, по идее. По идее ше. Та полицейскийлер арқылы көрсетемін. Е, тұр екен ғой менде несі? Бұл дәлел ретінде көрсетемін полицейскийлерге. Менің үйімнің астында осылар тұр екен деп. Өзі не себептен кірген мен бұл жерге, достар? Болды, шығайық. Не, тұра берсін енді. Болмаса қазір түн болып қапты уже. Йо, ұйқым келіп жатыр, ұйықтап алайыншы. Йо. Йо, шаршап күнтіде ұйықтап қалыппын ғой, таң атып қалыпты ғой. Е, видеом қосылып қалып кетті ғой, өшірейін болды. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны арна тіркеліп лайк басып қойыңдар. Осымен видеомызды аяқтаймыз. Жителді ұстап алдық та енді. Дәлел ретінде полицейскийлерге беріп жібереміз енді. Осымен біздің видеомыз аяқталды.